Жаңа оқу жылында елде 4 миллионға жоқ оқушы мектепке барады. Оның 360 мыңы мектеп табалдырығын алғаш аттағалы отыр. Ал 42 айына дейін 20 жайлы мектеп пайдалануға беріледі. Сондай-ақ білім беру ұйымдарындағы қауіпсіздікті 100%-ға жеткізу көзделген. Бүгін білім саласындағы мәселелер үкімет отырысында қаралды. Бұл туралы толығырақ әріптесім айтып берсін. Быйыл еліміз бойынша 3 миллион 900 мыңнан астам бала үшін жаңа оқу жылы басталады. Бірақ бір қатар өңірдегі мектептер 42-ке дейін пайдалануға берілмей қалуы мүмкін. Мәселен, Ақтөбе облысындағы 7 білім ошағында құрылыс жұмыстары негізсіз созылып жатыр. Отырыста премьер-министр Олжас Бектенов осы мәселеге назар аударды. Ол нысандардың белгіленген мерзімде тапсырылуын қамтамасыз ету қажет деді. Тамыз айында күрделі жөндеу жұмыстарының барлығы аяқталуға тиіс. Алайда 18 мектепте жоспарланған жұмыстардың 30% ғана орындалған. Бұл Қарағанды, солтүстік Қазақстан және Ұлытау облыстарына қатысты. Аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдамаса болмайды. Балалар таза әрі ыңғайлы кабинеттерде білім алу үшін оқу процесі басталғанға дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаңыздар. Қазір әлеуметтік осал санаттағы оқушыларды қолдау шаралары жалғасып жатыр. Балаларды қажетті оқу құралдарымен қамту мақсатында жалпыға бірдей білім беру қорынан 22 миллиард теңгеден астам ақша бөлінген. Сондай-ақ қазір елдегі мектептердің 90% оқулықтармен қамтылып отыр. Бұдан бөлек 1 қыркүйектен бастап 2 миллионға жуық оқушыға тегін тамақ үлестіріледі. Әкімдіктер тарапынан тегін тамақтандыруды ұйымдастыру үшін қажетті қаражат бөлініп отыр. Яғни биылғы жылы 42-ден бастап 1,7 миллион оқушы тегін тамақтанатын болады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 100 мың балаға артық. Биылда 510 мың баланы мектепке дайындалуға қажетті көмекпен қамту көзделген. Осы мақсатта жергілікті бюджеттен қажетті қаражат қарастырылып отыр. Үкімет отырысында талқыланған ең басты мәселенің бірі оқушылардың қауіпсіздігі. Қазір білім беру ұйымдарының жартысына жуығы қауіпсіздік жүйесіне қосылмаған. Бұл ретте премьер-министр әкімдіктер мектептерді лицензияланған күзетпен, турникеттермен және жедел басқару орталықтарына қосылған камералармен жабдықтау қажет деді. Сөйтіп жауапты ведомствоға мектептерге тексеру жүргізуді жүктеді. Осылайша жыл соңына дейін білім ордаларындағы қауіпсіздік үлесін 100%-ға жеткізуді тапсырды. Жалпы Ішкі істер министрлігі биыл 2,5 мыңнан астам мектепті тексеріп, мыңнан аса бұзушылықты анықтаған. Тиісті айыппұлдар салынып, 340 басшы жауапкершілікке тартылған. Күзетудің төмен көрсеткіші: Түркістан 51%, Ақтөбе 61%, Алматы, Батыс Қазақстан, Қостанай облыстарында 62%. 5234 жеке оқу ұйымдарының 65% ғана күзетке алынған. Бұл келесі облыстарда нашар ұйымдастырылған: Жетісу, Ақтөбе, Атырау облыстары. Күзетшілердің көбісі қарапайым бақтыйлар, зейнеткерлер, ол үлкен кісілер, көбінесе әйел азаматтар. Оның салдарын білесіздер, қандай күзет болуы мүмкін ол жерде. Енді жоғары оқу орындарына көшсек, биылғы грант конкурсына қатысқан түлектер саны былтырғымен салыстырғанда 11 мыңға көп. Осылайша мемлекеттік білім беру тапсырысы кейінгі 3 жылда алғаш рет 99%-ға игеріліп отыр. Жаңа оқу жылында бакалавр бойынша 79 мың, магистратура үшін 13, ал докторантураға 3 мыңға жуық грант бөлінді. Алайда бір мәселе бар: кейбір түлектер тестілеуден жоғары балл алса да, мемлекет ұсынған тегін оқудан құр қалды. Үкімет отырысында жауаптылар грантқа ілікпегендерге қосымша 8 мың грант бөлінетінін мәлімдеді. Бұған қоса өңір әкімдіктерде 2 мыңнан астам грант бөледі. Мүгедектерге мүмкіндіктері осал топтардың, отбасылардан шыққан балалар, толық емес отбасылардан шыққан балалар 100% биыл осы арнайы квота игерілді. Ол да бір жақсы жаңалық, яғни біздің әлеуметтік қолдауымызды көрсетеді. Қандастар өте үлкен бір жаңалық болды. Біз қандастарға отандастар қорымен бөлек отырып, биыл алғаш рет қабылдау процедураларын біз жеңілдеттік. Сондықтан 1604 қандасқа грант берілді. Сондай-ақ биыл студенттер үшін 10 жатақхана пайдалануға берілді. Жаңа оқу жылына таман тағы 8 мыңнан астам орындық 19 жатақхананы іске қосу жоспарда бар. Дегенмен орын тапшылығы әлі де өзекті. Бірақ министр қазір мәселені шешу жолдарын қарастырып жатырмыз деді. Альмира Оразбай, Арман Ақшабаев, 24 кезет.